Өскеменде 30 жастағы азаматты асқан айуандықпен азаптап өлтірген қылмыскерлерге қатысты сот отырысы басталды. Оқиға өткен жылдың қыркүйек айында болған. 30 жастағы Талғат Қожахметов жұмыстан қайтып келе жатып, қасына топ жігіт ерткен танысымен кездесіп қалады. Олар таксиге отырып, қала іргесіндегі зират басына жүріп кеткен. Азан соң жігіттердің арасында жанжал туып, екі жігіт Талғатты соққының астына алады. Ол аз болғандай азаптап бірнеше жерден пышақтаған. Бұл жауыздықты көрген өзге жігіттер болса, араша түспестен қашып кеткен. Дегенмен марқұмның туыстары бұл ауыр қылмысқа сол жерде болған бес жігіттің де қатысы бар деген сенімде. 72 жерінен пышақпенен тілініп, бауыздалып, сондай айуандықпен өлтірілген бұндай судмедэкспертизді менен өмір бойы түрмеде отырады деп, үкім шығарады деп сенеміз.